қылуға да таяды. Бақыттан күдер үзіп жүргенде таптым ау сені, жүрегімнің емі. Өзіңсіз мүлдем жаралы жан едім. Таптым ау сені, жүрегімнің емі. Өзіңсіз мүлдем жаралы жан едім. Таптым ау сені. Мұхит, сонша айқайлағаның не, шошытып жібердің ғой? Түсінбеуің бе? Мені естіп отырсаң, өңің. Тағы да қорқынышты түс көрдің бе? Жоқ. Енді шошынып оян болмай. Болды, ұйықта. Маған не болып жүресі? Өлген адам көргеніме жол болсын. Аружанның даусы ойнатын уақыт таппар екен. Айзат, осылай жата бересің бе? Апа, тиіспеңізші маған. Мұхитты соншалықты жақсы көресің бе сен? Сәл түсінген жоқсыз ба? Онда тұр. Бірге барып білейік, анық-қанығын. Апа, мен басым ауырып тұр. Әрине, жылай берсең, басың да ауырат, бетің де сет. Мұхит көрмесін натүріңді. Көрсе көре берсін. Менің оған керегім жоқ. Ашылма тиме. Болашағың үшін күрес, ұмтыл. Әйтпесе, мына мен сияқты сорлап жүресің. Қане, тұр қызым. Айзат, тұр. Мен сені күтем. ішің ауырған басылды ма? Қарның ашты ма? Иә, ішегім шұрылдап бара жатыр. Жүр барып, таңғасымызды ішіп келейік. Жарайды, онда мен қазір жиналайын, е? Сыртқа шыққың келе ме, әлде қонақ үй мейрамханасына бара саламыз ба? Негізі қаланы аралағым келіп тұр. Жақсы, онда сен жинала бер. Есен күтем. Бұл тез-тез жүрші. Үйі болса тиіп тұр. Қайда ғана қарағансың? Сәлеметсіз бе? Сізге кім керек? Үйдің иесі керек. Қазір бір минут. Қазір мен оларға көрсетейін. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Менің есімім Жанар, көрші үйден келіп тұрмын. Сізбен сөйлесуім керек. Не жайында? Мұхит жайында. Айта беріңіз. Енді бұл жерде тұрмайтын шығармыз. Кіріңіздер. Зәуре, сізге айтарым бар. Жасым болса мынау, екі сөздің басын құрай алмай тұрсың. Зәуре. Тұрсын, неге келдіңіз? Сіздің қал жағдайыңызды білуге келдім. Менде бәрі жақсы. Сіз мені ұмытып кеттіңіз бе? Тұрсын. Айтылар сөздің барлығы айтылды. Арғы жағын өзіңіз ойланып, пайымдаған боларсыз. Сізбен сөйлескім келді. Мені неге сонша қинай бересіз? Екеуміз бірге бола алмайтынымызды мен сізге түсіндіріп айттым ғой. Енді үйімнің алдына келіп тұрғаныңыз не? Зәуре, сізге деген сезімім уайымға айналды. Өзімді қоярға жер таба алмай жүрмін. Маған не қыл дейсіз? Менің де қолымнан келер шамалы. Тым құрғанда дос болайықшы. Арасында осылай кездесіп, сөйлесіп, сіздің қал жағдайыңызды біліп тұрсам, маған сол жеткілікті. Менен қашқақтамауыңызды сұраймын. Сіз мені түсінбеген боларсыз. Ұлым екеуміздің ортамыздағы келісім туралы мен сізге айтқам. Мен сөзімде тұруым керек. Мен сізді жақсы түсініп тұрмын. Сондықтан да достық ұсынудамын. Балаңыз достыққа қарсы келмейтін шығар. Ойланып көремін. Зәуре, егерде мен балаңыз үшін емес, өзіңіз араласыңыз келмесе, мен бәрін түсінем, көнем. Бірақ көңіліңіз бар болса, көңілі бардың қаламаймын дегені. Қалаймын деген емес бе? Көңілі бар. Көңілі бар. қалайсың, аннап жатырмын. Иә, керемет. Жас қалаңдар жақсы көрем. Тағы нені жақсы көресің? Сені. Али, үйдегілерге сыйлық алайық, е? Жақсы. Бірақ кешегідей көп жүрмейміз. Шаршап ауырып қалсаң. Толқын кешір. Бірақ шекараны өтпеген дұрыс деп ойлаймын. Саған жылға бақтанытқан қалай айтсам екен? Сен біріншіден қыз баласың, екіншіден аяғың ауыр. Бар болған сол. Менің қамқорлығымды махаббатпен шатастырмауын сөйле. Жақсы түсіндім. Мына жерді жақсылап сүртіп тазалаңдар. Қайырлы күн, біздің мейрамханамызға қош келдіңіздер. Менің есімім Ахмет, осы мейрамхананың есімі. Сіздерге бәрі ұнап жатыр ма? Бәрі дұрыс па? Қайырлы күн. Иә, жақсы. Рахмет. Сіздер қай елден келдіңіздер? Қазақстаннан. А, Қазақстаннан ба? Өте керемет. Қандай мәселе? Ханым, сіз мұхитқа кім боласыз? Мен мұхиттың әйелімін. Сіз кімсіз? Жағдай былай. Мен мұхитпен жақында ғана таныстым. Менің қызыммен кездесіп жүрген қанша жыл? 2 айдай. Ал мұхит бізге отбасы туралы айтқан емес. Сөзіне қарағанда менің қызыммен үйленгісі келеді. Түсінікті. Енді бұны өздерің шешесіздер. Бұған мен дым қатысым жоқ. Жұмыстарым бар еді, кешіріңіздер. Тоқтаңыз. Қатысым жоқ қалай? Сіз әйел емессіз бе? Есіміңіз кім еді? Жанар. Жанар, тыңдаңызшы мені. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, мұхиттың өзіне қойыңыз. Және де махаббат үштігіне қосар ойыңыз болса, оны да мұхитқа айтарсыз. Ары қарай әңгімені жалғастырғым келмейді. Үйімді босатуларыңызды сұраймын. Кеттік. Мен Қазақстаннан келетін туристерді жақсы көремін. Содан болар қазақтар менің мейрамханама жиі келіп тұрады. Ілтипат ниетіңізге рахмет. Сұрасам бола ма? Қазақтарды өзгелерден артық жақсы көргіңіздің себебі не? Қардашым, қанша себеп лазым? Бауырым, оған қандай себеп керек? Біріншіден көршілес халықпыз. Екіншіден түбі түркі бауырлас ел емеспіз бе? Иә, дұрыс айтасыз. Мен осыдан біраз жыл бұрын Еуропада жүргенімде Әзербайжан достарым көп болатын. Түркі бауырларымыз деп бірге жүретіміз. Әрине, ынтымақтастығымыз берік болған жақсы. Мана отырған қарындасым келіншегіңіз бе? Иә, танысып қойыңыз, Толқын. Танысқаныма қуаныштымын. Мен де. Айтпақшы, осыдан бірнеше жыл бұрын Қазақстанда тұрғам. Тіпті мейрамханамда болған. Мені онда өте жақсы қарсы алды. Қай қалада тұрдыңыз? Алматыда болдым. Алматыда болдым. Онда демалуға тұрарлық әдемі жерлер өте көп. Үрейім кетеді. Иә, Алматы өте әдемі. Қазақстанда кәсібіңізді ашып, ісіңізді дөңгелетіп кету қиын болмады ма? Қардашым, бұл дүниеде кіші дәулет бар. Бұл әлемде 2 қонақжай халық бар болса, бірі біз, бірі сіздер. Қазақтар. Қазақстандық достарым құшақ жая қарсы алып көмектерін аямады. Сондықтан біз нағыз бауырларымыз. Иә, сіз үшін қуаныштымын. Қашан келдіңдер? Қай жерге тоқтадыңдар? Келгенімізге көп болған жоқ. Орталықтағы қонақ үй кешеніндеміз. Айтпақшы, сіз біздесіп отырғанымыз жақсы ғой, бірақ сенге көрсек қалай қарайсыңдар? Жақсы. Қаланы аралап шықтыңдар ма? Көрмеген жерлерің бар ма? Біраз жерлерін көрдік. Қалаларыңыз үлкен екен. Тарихи жерлер де көп. Онда бір ай болсақ та толық аралап шыға алмайтын сияқтымыз. Онда мен сендерге кішігірім экскурсия жасайын. Бүгін Бакудың ең әдемі, ең белгілі жерлерін көресіңдер. Ән тарихи жерін сіз кездір. Еве кетмей жоқты. Жақсы, жақсы. Алло, тыңдап тұрмын. Я қазір келемін. Али, мына кісі бір түрлі екен. Бізге сонша құрақ ұшып тұрған несі? Бөтен адамға сенуге бола ма? Толқын уайымдама. Жаман адам емес сияқты. Көрініп тұр ғой. Али, өтінем кетекші. Мына кісінің қасында өзін жайсыз сезініп тұр. Жарайды, деген болсын. Апа, барлығы мен айтқандай болды ғой. Бұл әйелге не үшін бардық? Әйелге мұхит туралы айтқанымызда қызғанбады ғой. Бұл күдікті емес пе? Әйел мұхиттан кетпейтініне сеніп шығар. Не де болса, мұхиттың өзінен білу керек. Айзат? Айзат, неге жылағансың? Бәрі дұрыс па? Оқуында қиыншылықтар болып қалған ғой. Куратор ұрсып. Ондай-ондай болып тұрады ғой, мен берме. Өзіңнен көр сабақ оқымаған. Үйге барда сабағың дайында. Жарайды, онда мен жүре берейін. Осында жүрмейтін жер жоқ. Бәрін білу керек. Апа, мұхит маған үйленбесін істейміз. Бұрынғы үйге қайтып барамыз ба? Қызым, сен әлі сөйлескен жоқсың ғой мұхитпен. Неге сен қазірден бастап өз жолыңды өзің жабасың? Қанша рет айттым. Адам болашағын өзі қалыптастырады. Мен жай сұрап тұрмын. Мен бұрынғы үйге қайта оралғым келмейді. Ол жақта бәріне қарызымыз, түсінесіз бе? Қақсай бермеші, мияулап. Сол үшін мұхитпен ұрыспай, адам сияқты сөйлесу керек. Былай-былай келтірсең болады ғой. Жай айтса түсінбейсің ғой. Міндетті түрде ұрысу керек саған. Мен не істедің? Қойшы. Әдемі жер екен. Иә, саған ұнайтынын білгем. Талғамым жақсы ғой менің. Қайырлы күн. Не қалайсыздар? Қайырлы күн. Не жесің? Маған палау, қуырылған ет пен көкөністер, қырыққабат орамдары, қуырылған балық. Және балықты қуырған кезде глютенсіз, оны қолдансаңыздар жақсы болады. Жақсы. Барлық тағамдары зәйт майымен жасалынады ғой? Біз зәйт майын тек көкөніс тағамдарын жасағанда қолданамыз. Түсінікті. Рахмет. Маған да тапсырыс беріп жатырсың ба? Жоқ, өзіме. Сен не жейсің? Сонда мұнаның бәрін өзің жейсің бе? Иә? Не болды? Қайтып жейсің? Тауыспасаң ысырап болады. Сен немен тауысалмайды деп ойлап тұрсың ба? Онда тамақ жеп жарса? Жарысқан несі, мен тек палауға тапсырыс бермекпін. Барлық тапсырыстың барлығын өшіре салыңызшы, оның орнына бізге 4 рамен беріңіз. Оны да өзің жейсің бе? Жоқ, екеуміз бірге тамақ жеп жарсамыз. Сонда барлығы әділетті бол. Көрейік. Жарайды, жарсақ жарсайық. Жарсайық. Ариана кісі қызық екен, түсінбедім. Жомартшан болып тұр ғой. Мүмкін қазақтар шынымен жақсы. Әли, толқын, мені күтпей кетіп қалғандарың не? Қаланы көрсетіп, мәдениетіңізбен таныстырамын деп айтып емес пе? Ахмет, кешірсең, уақытында алғымыз келмеді. Мынаның бір ойлағаны бар, мен қорқып тұрмын. Толқын, қорқпа. Қасында мен бар. Ахмет, сен ренжімен, бірақ сұрақты төтесінен қояйын. Бізге бұлай жалпақтауының сыры неде? Қорықпаңдар, бөтен ойым жоқ. Алдында айтқанымдай төбі бір түркі халқының ұрпағымыз. Оның үстіне жақсылық жасағанды ұнатам. Рахмет. Күдіктенгенім үшін айыпқа бұйырма. Бөтен елде жүріп, сендей жайдар жанды кездестірем деп ойламадым. Сен өзге дейсің. Бауырым, тағы ренжітіп тұрсың. Бөтен дегенің не? Болды, енді олай ойламайын. Ендеше кеттік, қыдырамыз. Кеттік. Қаланың қай жерден бастаймыз? Ескі қаладан бастаймыз ба? Мұхит, маған соңғы айда атқарылған жұмыстың есебі керек. Сәлеметсіз бе, Зәуре Жарқынбек қызы, қалыңыз қалай? Бұрындары амандық сұрап тұратын едіңіз, қазір лауазымыңыз көтеріп, бойыңызда тәкаппарлық пайда болған. Бізді адам құрлы көрмейсіз ғой? Сен мен сөз таластырып тұратын уақыт жоқ. Жарайды. Акционерлер алқасының төрағасының қалағанын орындайық. Не керек дедіңіз? Соңғы айда атқарылған жұмыстардың есебі. Жарайды, қай сала бойынша алдыртайын? Құрылыс па? Әлде инвестиция нарығын ба? Мүмкін биржадағы қозғалыстарды білгіңіз келетін болар? Істеп сөйлегенді жақсы білесің. Бірақ мені осал деп ойлама. Зәйра Жарқынбек қызы мені нақтылап сұрады. Соңғы бір айда құрылыс нысандары бойынша атқарылған жұмыстың тізімін, сонымен қатар инвесторлар тарапынан компания шотына түскен қаражаттың көлемін және оның жұмсалу есебін қағаз жүзінде және электронды нұсқада берсем. Мұныңыз артық, Зәйра Жарқынбек қызы. Мен сізге есепті мұндай көлемде беруге міндеттемесім. Менің қазіргі лауазымыма сәйкес, айтқанымды орындауға міндеттісің. Қызық, мұның бәрін сізге кім айтты? Кім үйретті екен? Әсел емес пе? Оны саған білудің қажеті жоқ. Әселді мұрағат бөліміне жібермепсіз, өз орнында қалдырыпсіз. Менімен келіспей, кадрлар бөліміне өзгертулер жасай алмайсыз. Сондықтан да Әселдің мұрағат бөліміне баруына қоймайды. Әсел бүгіннен бастап сенің емес, менің көмекшім. Ал өзіме көмекшіні қызметкерлер арасынан таңдап алуға құқығым бар. Әлде мен қателесіп тұрмын ба? Зәйра Жарқынбек қызы, өз құқықтарыңызды жақсы біледі екенсіз. Міндеттеріңізбен де танысқан боласыз. Мұхит, осылай мен салғыласып отырасың ба? Жанел, соңғы айда атқарылған жұмыстың есебін алып кел. Инвесторлардан түскен қаржының да есебін арасына қоса сал. Жарайды ма? Зәуре Жарқынбек қызы, есепті қолыңызға аласыз. Одан кейін не істейсіз? Бірінші бетін ашып, бірден жауып тастайтын боларсыз. Бизнес сіз түсінетін сала емес қой. Сен ойлағандай қараңғы емеспін. Бір. 2, 3. Лаваш. асқазан май. Мен ұттым. Көрдің ғой, барлығын жеп қойдым. Қара. Ішіңде жылан бар ма? Ішің күйсе тұр жала. Намыстанып жатсың ба? Отылып қалғаным. Жоқ, сен неге көп тамақ жей бересің? Мен сен кейін қалай асырайым? Тапқан ақшаның бәрі тамаққа кететін болса. Айтпақшы, рамен глютен емес пе? Қайсар, сенің кесіріңнен мен диетамды ұмытып кеттім. Стақан диетаң осы болса. Енді менікі дұрыс тамақтану ғой. А, солай ма? Иә. Ол денсаулыққа пайдалы. Кешіріңіз. Қош. Жаным, маған береш. Қарамай. Құдай-ай, ренжіген түрім ел. Тамақ көп жеп жүрсің. Жаным, мен сені жолықтырғанына қуаныштымын. Менің бір арманым бар, бірақ ол орындала ма, жоқ па? Қандай арман? Мен сені ата-анаммен таныстырғым келеді. Әкем жазылып елге оралса екен. Әкем міндетті түрде жазылып кетеді. Оймаш. Менің әкем өте мейірімді кісі. Оның қабақ шытқанын ешқашан көрмедім. Тіпті ауыра бастағанда да бізге білдіртпей жатыр. Тек ауруға асқынған кезде ғана білдік. Қазірдің өзінде де күлімдеп жүр. Ол аурумен күресіп жатыр. Анам қасында. Хабарлассам, олардың даусын естіген кезде жүрегім ауырып кетеді. Мен кейде ойланам, неге менің әкем, неге басқа біреу емес деп. Себебі ол өмірінде ешбір жанға жамандық жасамаған. Тіпті жәндікті де өлтірмеген. Қайсар, барлық арманым орнында, бәрі жақсы. Тек сенші, әуелі жаратқанға, кейін әкеміз. Жарай ма? Жаным, тәттіге тапсырыс береміш. Сен әлі тоймадың ба? Я тоймадым. Тәтті жегім өттір. Жарайды. Мақал-мәтелдер өмір шындығының көрінісі. Халықтың кейінгі ұрпаққа қалдырған өсиеті мен өмір сүру әрекетінің ережесі болып табылады. Балалар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы мақал мәтелдер. Балалар, сабағымызды бастамас бұрын мен мақал мәтелдер жарысын ұйымдастырғым келіп отыр. Ойынның шарты бойынша мен белгілі бір сөздерді айтам, балалар құрамында сол сөз бар мақалдарды айту керек. Ол үшін әр қатардан ортаға бір оқушы шығарайық. Бірінші қатардан Қалия шықсын, екінші қатардан Мирас, төртінші қатардан Бақытжан. Тоқылдақ, мен сені жеңіп кетемін. Өзім тоқылдақ. Мирас, ауа! Бұл жерде түрлі сыйлықтар бар. Қазақстанға алып кетсеңдер болады. Өте әдемі заттар. Қарындаш. Әлі қараш қандай әдем. Е, әдем екен. Шынарға анау керек. Әрине. Саған не болды? Бәрі дұрыс болды. Жақсы. Бәрі дұрыс па? Дәрігер шақырайын ба? Мен қазір хабарласып қанайсаң дедім. Керек емес, басылды. Осылай болып тұра ма? Не болды айтшы? Өңі бұзарып кетті. Жедел жәрдем шақырайын. Бауырым бұлай болмайды ғой. Ахмет, рахмет. Менде барлығы жақсы. Жақсы болып қалдым. Біз одан да қонақ үйге барып демалайық. Жарайды. Тым болмаса сендерді жеткізіп салайын. Жарайды, болмаса етақты ол біраз. Етақты ол, етақты ол, етақты ол. Сайысымызды бастаймыз. Бірінші сөз білім. Ақыл тозбайтын тон, білім таусылмайтын кен. Ғылым кеңес, білім қайық. Бақытжан, оқу білім бұлағы, білім өмір шырағы. Келесі сөз отан. Отансыз адам, ормансыз бұлбұл. Отан отбасынан басталады. Отан оттандасыда, қызларда одандасын. Кішкене қиындатайын. Келесі сөз тіл. Ғалия? Тіл. Әр қарай, Мирас. Өзге тілім бәрін біліп, өз тілінде құрметтем. Ұлттың қуаты тілінде. Ғалия ойыннан шығады. Келесі сөз намыс. Мирас, Бақытжан, жалғастырамыз. Ерді намыс өлтірер, қойынды қамыс өлтірер. Ел намысы, ер намысы. Аға сөзі. Ағасына қара інісі, апасына қара сіңлісі. Ағасы бардың жағасы бар. Келесі сөз арба. Аспаған арбамен қоян алар. Арба. Бір, екі, үш. Мақал-мәтелдер сайысымыздың жеңімпазы Мирас. Али. Али, бәрі дұрыс па? Су ішесің бе? Мүмкін жатып тыныға баларсың, а? Али, бұлай болмайды. Екінші рет қайталанып тұр. Дәрігер шақырайық, иә? Қазір мен дәрігер шақырып келем. Әли. Сен көздерің маған қарап күліп тұр ғой. Дәрілерін ішесің бе? Али. Жүрегім неге сонша қатты соғып кетті? Толқынның көздеріне қарасам осылай соға бастайды. Бірінші рет емес. Болды, өз-өзіңе кел. Тыныштал. Есіңді жина. Сен ынжық емессің. Али! Али! Есікті ашшы, бәрі дұрыс па? Саған алаңдап тұрмын. Али, тым болмаса бір дыбыс берші. Қазір шығам. Әсел, мына құжаттар бойынша ештеңе түсінбедім. Ойымдамаңыз, Зорихан. Қазір барлығын тексеріп шығамын. Зорихан, неге көңіл күйің жоқ? Құрбымды уайымдап тұрмын. Құрбыңызға не бол? Бәрі жақсы ма? қалай айтсам екен. Мысал ретіне айтып көрейін. Сенің атанаң бір адаммен дос болуға қарсы. Бірақ сен оны жақсы көресің. Сен не істер едің? Мен егер шынайы жақсы көрсем, күресер едім. Жақындарымның рұқсатын алуға тырысар едім. Қанша дегенмен, бұл менің өмірім ғой. Әлей, тағы да басың ауырып тұр ма? Неге ұзақ уақыт болдым? Бәрі дұрыс. Тынығып аласың ба? Саған дәрілерін дайындап қойдым. Толқын керек емес. Әли. Ойымдама. Мен сыртқа шығып жүріп қойдым. Сен жалғыз жібермей. Әлі жалғыз бармаш. Жарайды, жинал. Сен күтем. Мен дайынмын. Қалайсың, жаным? Не болды саған? Мұхит, мен барлығын білем. Бәрін өз көзіммен көрдім. Нені көрдің? Әйелің мен балаңды. Мен неге алдадым? Жаным, сен аз барымыз көрем. Тиіспе маған. Отбасың бар екенін маған неге айтпадың? Раушан екеуміздің арамызда ештеңе жоқ. Қалай ештеңе жоқ? Бала ше? Бала менікі емес. Ол екеуміз тек қағаз жүзінде ғана ерлі-зайыптылармыз. Ол қалай? Бұл бір шаруа үшін ғана керек болды. Егер маған сенбейтін болсаң, Раушаннан сұрап көрсең болады. Туралы маған неге айтпадың? Егер саған шындықты айтатын болсам, сен мені кетіп қаласың ба деп қорықтым. Өткен сен маған ұнайсың. Мен ешқашан төстіңіз. Әрине. Қандай іс үшін бардың ойда? Соны айтшы. Әзірге бұны саған айта алмаймын. Қашан ажырасыз? Білмеймін. Шаруа біткеннен кейін шығар. Тым ұзақ емес пе? Сен менің анаммен сөйлесіп танысып қойдың. Енді ол бізді үйлендіргісі келіп жүр. Айзат, сен маған сенесің бе? Сенем. Сенсең, менен күмәнданба. Менен басқа ешкім тыңдама. Апаңа Мұхит сөзінде тұратын жігітті. Жарайды. Менің апамның адамдарға сене бермейтін қасиеті бар. Ол дұрыс. Көрінген адамға сенуге болмайды. Ол жағынан анаң екеуміз ұқсайды екен. Әлі керемет, е? Таза ауа, судың жағасы. Е, тіпті ақтаудан кетпеген сияқтымыз. Е, ауасы бірдей екен. Теңіздің таза ауасы. Қалай саған ұнап жатыр ма? Е, ұнады. Қорқып отырған жоқсың ба? Толқын, егер өзіңді жас сезінсең, бірден айт, жарай ма? Жарай. Сәлеметсіз бе? Сәлем, Қайсар. Мені мұнда не үшін шақырдыңыз? Мұхит Мырза біліп қойса... Қорқпа, Мұхит Мырзаң мені қызғанбайды. Дұрыс түсінбедіңіз. Мен тек басыма қиындық тудырғым келмейді. Мен бәрінде жақсы түсініп тұрмын, Қайсар. Мұхитпен бірге жүріп, оған қызмет ету оңай емес. Барлығында білемін. Кез келген бастықпен оңай емес. Мұхит Мырзаға жеке жүргізуші болып істеген кезде-ақ, оның мінезі қиын екенін байқадым. Мен саған барлығын білемін деп айтып тұрмын ғой. Сенің мұхиттың адамы екеніңді. Әлидің әр басқан қадамын айтып жүргеніңді де білемін. Соңғы кезде мұхитпен қарым-қатынастарын кішкене бұзылған сияқты, е? Соған қарағанда ол саған күш көрсетіп жүр ау. Ей, үндемей қалдың ғой. Әлде мұның барлығын жоққа шығарың келді. Тоқетерін айтыңыз. Қалауыңыз не? Сенің мұхитқа да, әліге де қызмет еткеніңді қаламаймын. Менің жағым ашық. Маған жұмыс істе. Онсыз да екі қақпанның ортасында ұшып жүрген доп секілді. Сіз қайдан пайда бола қалдыңыз? Тып-тыныш жүрсем де, осал адам емеспін. Сенің мұхитпен не үшін ым-жымдарың бір екенін де білемін. Әкеңнің сырқатынан да хабарым бар негізі. Ақша керек болмаса, мұхиттың бірде-бір тапсырмасын орындамайтын еді. Неге? Сізге жақсы адамды көрініп тұрмын ба? Әли секілді жаны жайсаң адамның ту сыртынан пышақ ұрып, қиянат жасаған. Мына менен бір жақсылық байқап тұрсыз ба? Қайсар, мен саған жақсы мүмкіндік беріп тұрмын. Ойлан. Сіздің жағыңызға көшсем, маған одан не пайда? Мұхиттан құтыласын. Раушан ханым, менің қазіргі қиындықтарым бір басмам болман жетеді. Егер менің еркім болса, ана мұхиттың жанына жоламас едім. Сондықтан сіздің ұсынысыңыздан бас тартамын. Қайсар, жақсылап ойландың ба? Иә. Ал егер осы сырыңды әсел біліп қойса не дер екен? Әсел? Иә, әсел. Сенің сүйіктің. Әсеріңнен айырылғың келмесе, менің жағым ашық. Менімен жұмыс істе. Айтқаныма көн.